жылы жазы кезінде, каникул кезінде жаса атты фильмнің түсіріліміне орай балалар арасында кастинг ұйымдастырған едік. Сол кастингке Әмет атын, Бибилейдін, актерлік шеберлігі ерекше байқалатын балалар келіп бақтарын сынады. Соның ішінен біз 33 баланы іріктеп алдық. Кастинг сарапшылары ретінде қаламызға белгілі хореографтар қатысты. Сонымен қатар вокалистер және Алақай театрының актерлері қатысты. Өйткені бала психологиясын жақсы танитын боласың, сол адамдарды жинағанбыз. Кастинг сарапшылары өздері іріктеп алды. Соң сол балалармен мен продюсер ретінде танысқанмын. Ол балалармен үш ай біз жұмыс жасадық. Киноға түсірер алдында ол балалармен бірінші сабақ жүргізу керек болды. Және 2015 жылдың қыркүйек айында біз түсірілім жұмыстарын бастап кеттік. Бұл негізі 13 жасар, жасар есімді ұлдың басындағы жағдай, отбасылық жағдай. Оның әке анасы ажырасу үстінде сол хабарды жеткізгеннен соң жасарда тек қана бір ай уақыт болды. Сол аралықта жасар қайткенде отбасын сақтап қалу мақсатында түрлі-түрлі әрекеттер етіп, ақыр аяғында кәдімгі қолы жетпеген сондай бір арманға айнала жаздап, ол басқасы басқа, әйтеуір өзінің жақсы көретін ісі бимен шұғылданатын еді, сол би өнерінің ізіне түседі. Ата-анасын құтқару мүмкін болмағасын жерде ол бидің ізіне түсіп, нәтижесінде не болатындығын сіздер енді фильм қарағаннан кейін білетін боласыздар. Сондықтан барлықтарыңызды біз ертең 24 қазан күні сағат 16:00-де Локомотив кинотеатрында өтетін біздің алғашқы көрсетілімімізге шақырамыз сіздерді. Қасымызда, менің жанымда қазір осы фильмнің басты кейіпкерлердің бірі, бізде басты кейіпкер төртеу, ол жасар, әкім Әлішер ойнайды ол рөлді. Әлішер қазір Астанада Дарын олимпиадасында, бүгінде ол Назарбаев зияткер мектебінің оқушысы, сондықтан қазір сол Астанада болуына байланысты қатыса алмады. Сонымен қатар жасардың ең жақын досы ол Алуа. Алуаның рөлін бізде Гауһар Әлібекқызы сомдайды. Ол Хлебодар мектебінің оқушысы. Бүгінгі таңда ол лагерде, сондықтан келуі қиындау болды. Енді жасар мен Алуаның оппоненттері фильмдегі. Басты жасардың қарсыласы отрицательный герой дейді оны. Ол бізде Азиз Қанат Мұсағұлов, 17-ші мектептің оқушысы. Азиздің қарындасы Сәния, Елубай Жұлдыз, 26-ші мектептің оқушысы. Сұрақтарыңыз болса? Жалпы жоғарда атап кеткендей, бұл фильм тұсаукесері ертең сағат 16:00-де 24 қазан күні болады. Осы фильм жергілікті отандық өнім болғасын, ақтөбелік өнім болғасын, бірінші кезекте студенттердің арасында әсіресе жаңағы театрмен, киномен, актерлік саламен айналысатын студенттерді шақырып отырмыз осы тұсаукесерге. Өңіріміздегі жаңағы үш жоғары оқу орны, Жұбанов атындағы, Оспанов атындағы және Бәйішев атындағы университеттердің студенттік театрының актерлері қатысады деп күтілуде тұсаукесерге. Сонымен қатар өңірімізде жалғыз актерлік мамандыққа оқытатын Абу Тарлан колледжінің жас актерлері осы тамашалайды деген жоспардамыз. Сонымен қатар осы 24-26 қазан күндері Ақтөбе қаласында республикалық жасыл ел құрылыс жасақтарының жабылу салтанаты болады. Осыған орай республиканың 17 өңірінен делегация құрамдары келеді. Осы ақтөбелік өнімді фильмді осы өзге де облыстан келген делегация мүшелеріне көрсету, таныстыру мақсатында, өзіміздің мақтаныш білдіру мақсатында ертең осы қонақтарды
тұсаукесерде осы фильмді тамашалай алады. Иә, бұл ең алдымен Ақтөбенің жетістігі, өйткені Ақтөбеде бұл ең алғашқы енді көркемдік фильм, толық метражды балалар фильмі. Жалпы Қазақстан бойынша енді менің атым қожадан кейінгі дүние деп айтуға болады, өйткені біз маусым айында, осы жылдың маусым айында алғашқы Kids Cinema World деген фестивалға осы фильмді ұсынғанбыз. Сарапшылар, әділқазылар мүшесі Асқар Бейсенбин, белгілі танымал кинорежиссер, жақсы бағасын беріп бағалағанда бұл Ақтөбе үшін үлкен жетістік деп. Сондықтан біз енді өз басым кинорежиссер емеспін. Мен телеарна саласында жасаған еңбегім бар, бірақ жаңда продюсер ретінде осыған қызмет атқарғанмын. Негізі бұл фильмнің бастамасы Қанат Айтбаев ағамыздың бастамасымен басталғанды. Ол кісі қолдап, бізге ұйымдастыру шараларын өзім қолына алатын болсам, қаражат мәселесін шығармашылық тұрғысынан біз Раду Дроган деген керемет оператор постановщик бар, сол кісімен бірігіп жұмысты бастағанбыз. Бірақ мен айтам, фильм түсіру барысында нендей нәрсеге тап болатынымды алдын ала білгенде мен мүмкін бұл іске бел болмас дедім. Неге? Өйткені біз жаз мезгілінде бастадық, 2015 жылдың жазында бастадық. Екі айдан кейін доллардың курсы август, есіңізде болса, екі есе өсіп кетті. Келісім шарттағы сумамызда сол долларға байланысты бұл бір. Екіншіден біздің режиссер қызметке кетті. Ол кісіні жаншыла жоғалтып алдық. Күтіп әрмен қарай жұмысты аяқсыз қалдырмас үшін Мейрам Хабибулла деген біздің драмтеатрдың режиссерімен жалғастыруды жөн көрдік. Нәтижесінде бұл фильмнің енді көрсетілімі осы биылғы жылдың күзіне ертең бүгінде қалып жатыр. Енді біздің кейіпкерлерге сөз беріп көрсет. Менің атым Қанат, фильмде менің рөлім Азиз. Ол байдың баласы, қасымда отырған ол Сания, менің қарындасым. Фильмде мен оны өте жақсы көрем, сыйлаймын. Фильм түсіру өте қиын нәрсе, себебі бір сценаны 5-6 рет түсіруге қиын өте. Болды. Менің атым Елібай Жолдас, мен 13 жастамын. Мен осы фильмде Сания деген қызының рөлін сомдаймын. Менің ағамның рөлін міне Азиз Қанат ойнайды. Мен осы фильмде негізі классикалық жанрда билеймін, бірақ уақыт өте келе маған керісінше заманауи билер ұнай бастады. Соған енді сол бимен айналысқым келгенде менің ағам оған қарсы шықты, сонда оқиғалар болды. Негізі маған осы фильмге түскен өте қатты ұнады. Қиындықтар болды. Мысалы, осы жаңа қанат айтып кеткендей, бір сценаны бірнеше рет түсіру өте қиын болды. Маған әсіресе би сценаларын түсіру өте қиын болды. Өйткені ол жақта акробатикалық элементтер болды. Сол кезде соны 5-6 рет қайталау керек болды. Содан басын ауырып, қатты шаршап кететін едік. Немесе 3 сағат, 4-5 сағат бойы үздіксіз сьемка болғанда да біз қатты шаршап қалатын едік. Сондай қиындықтар болды, бірақ бізге ол қатты ұнады. Өйткені ол біздің бірінші фильміміз болғанымен өте жаңа опыт десек те болады. Ең қиын сцена? Актерлік шеберлік тұрғысынан. Бұл Қанат екеуміздің сценасы шығар. Негізі Қанат өте
көңілді бола болғанмен, бұл сценада ол маған ұрсау керек болды. Ол енді ұрсайын десе, бірсе ол күліп қояды, бірсе мен күліп қоям. Сол кезде біздің режиссер жынданатын еді, бізге ұрсатын еді. Соңында ойымызбен жинақталып, түсірдік. Осы жаса фильмі қоғамдағы ең өзекті проблемалардың бірі, жаңағы ерлі-зайыптылардың арасында кикілжін, тұрмыстық кикілжін немесе отбасылардың қазіргі таңда өте жиі ажырасу мәселесі бойынша сұрақтарды көтереді. Және осы аталған проблемалардың жасөспірімдерге, жастарға әсері, психологиясына әсері, олардың тәрбиесіне әсері екен өте бір мазмұнды түрде ашып беретін фильм. Енді алдағы уақытта осындай фильмдер жалғасын табады деп ойлаймын. Әсіресе балалар түскен, жасөспірімдер түскен фильмдер деген ойдамын. Сұрақтарыңыз болса? Осы киноның жалпы қаражат мөлшері қандай болды? Сол туралы айта кетсеңіздерші, сценарийді кім ұсынды деген? Сценарий авторы Қайрат Ахмет. Ол кісі бұйырса ертеңгі күні көрсетімде болады, таныстыра жатармыз. Негізі ол кісінің жұмыстары Бекмамбетовтың сценарий конкурстарының финалына шейін өткен сондай бір өзіміздің мақтанып тұрғандай жерлесіміз. Сол кісі негізі ойымызды түсінген, бұған дейін балалар фильміне ешқандай сценарий жазып көрмеген, алғашқы менің тәжірибем деп осы іске бел болып кірісті. Енді қаражат мәселесіне келетін болсақ, мен айтайын, шынымен айтып отырмын ғой, бұндай қаражат кететінін білген кезде мүмкін сол жерде тоқтатар мен. Енді толық айта алмаймын, неге, өйткені біз күтпеген шығындар көп болып кетті. Соң ол жоба жаңағы 3 жылға дейін созылып кетті, сондықтан 10 миллионның үстінде ақша кетті. Ана кезек-кезек бөліп төленгесін жерде байқалған жоқ, бірақ бүкіл шығындарды есептеп келгенімізде сондай болды. Бұл енді мен үшін ол қымбат тәжірибе, мен үшін қымбат сабақ. Енді ол да, бірақ маған көп нәрсе, продюсер ретінде көп жол ашты деп ойлаймын. Біздің продюсерлік орталық осы фильм болмағанда жүзеге аспасып еді. Мен негізі ондай орталық ашамын деп ойламаппын. Осы фильмге қатысқан балалар сондай бір жақсы тәжірибе өткен кезде сондай ұсыныс жасаған. Сосын осы фильмге қолдау көрсеткен біздің енді кәсіпкер азаматтар бар. Осы фильмде азын-аулық енді шағын жарнамасы бар, product placement. Бірақ оның барлығы өте орынды деп ойлаймын. Негізгі мән мағынасын фильм жоғалтпады деп ойлаймын. Қандай фестиваль ұсынды көрдіңіздер? Kids Cinema World облысына балалар фильм. Балалар кинофестивалі. Кинофестиваль Байқау болды биыл. Біздің облыс басшысының инициативасымен, облыс білім басқармасымен. Жанбай Жанбаев, белгілі актерлер Абунай Сарсеріков, сосын блогер Нагимуша, Нагим Ахметова. Сонымен қатар Асқар Бейсенбин кинорежиссер қатысты, солар қазыл берді. Сколько детей участвовало? В фильме? Вот мы отобрали, получается, 33 участника, из них 4 главных героя, есть второстепенные роли, ну вот основные 33 человека. Алғашқы не болды, балаларын толық метражды көбейтіп қойды. Жалпы иә, сол жағына келген кезде анық айтуға болады алғашқы балалар фильмі. Жалпы мына балалар киноиндустриясын дамытуды біз енді насихат еткіміз келеді. Осы бұл біздің алғашқы қадамымыз. Осы арқылы балалардан үміт күтуге болады, бұл киноның болашағы бар деген бір өзімізге сондай бір ұран алып жүрміз. Неге? Өйткені Асқар Бейсенбиннің өзі айтқан, ол кісі ақшыта білім алған бұл, ақылдылар оған сондай бір жақсы кеңес берген екен, жануарлармен және балалармен жұмыс жасама деп, ең қиын жанр деп. Шынымен де солай, өйткені баланың іші ауырады, сосын бас ауырады, көңілі болмайды, жылап келеді, ата-анасымен ашуланып келеді. Бабын табу қиын. Бабын табу қиын, сосын психолог болу керек, арасында тәрбиеші де боламыз. Онсыз болмайды. Будете ли вы еще снимать фильм?
Ага, очень уместный и правильный вопрос. Мы будем заниматься копродюсингом. То есть есть профессионалы этого дела, киноиндустрии, такой, например, как режиссер, как Бесембин, человек, который планирует он ежегодно снимать, мы будем оказывать сотрудничество, то есть рекомендовать актеров, да, актерским составом и, возможно, в дальнейшем продвижению этого фильма. Вот. То есть копродюсингом заниматься будем, а самостоятельно немного мне сложно, если не будет поддержки, потому что в первую очередь это финансовые расходы, и первый фильм у нас некоммерческий. Это некоммерческий, мы его сняли для того, чтобы понять, мы с этим справимся, нет. Вот. И в целях коммерции я еще не готова. В целях продвижения и идеологии, особенно в нашей области, да, если, например, будет у нас госзаказ, я готова за это взяться. Сахтан Саны. Хадасахмет. Хадасахмет. Ертен Кутемыс.